Джи-джитсудан джитсу тарихында бұрын-соңды болмаған оқиға. Бір әулеттің 5 бірдей баласы әлем чемпионатында жүлделі орындарға ие болып, тарихи жетістікке жетті. Төрткіл дүние көз тіккен турнирге 137 елден 14 мыңға жуық спортшы қатысты. Әлемдік аренада ел намысын қорғаған жас өрендермен тілші тілдесіп келді. Оспановтар әулеті джиу-джитсудан көптеген дүбірлі додаларда топ жарып, ел абыройын асқақтатып жүр. Отбасының тұңғышы Адия, Әмір және Арғын алтын медаль иеленіп, өздерінің ерекше шеберлігін дәлелдесе, Амила мен Әсия әртүрлі салмақ дәрежелерінде өнер көрсетіп, күміс жүлдені қанжығаларда байлады. Олардың мұндай жетістікке жетуінің құпиясы отбасы мүшелерінің бірлігі мен ортақ мақсатқа ұмтылысы. Бес баланың барлығын әкесі кішкентай кезінен спортқа баулып, тәртіп пен төзімділіктің маңыздылығын үйреткен. Қуанышты сездім. Және мен жеген кезде, мен удушение, мен екі удушение, және екі арым барысады. Менің анам болды, ағам болды, және мен сіңілдерім. Во-первых, я потерял голос. Жарыста балаларымды қолдаймын деп, дауысым қарлығып та қалды. Жан күйерде болдым, секундантта болдым. Бұл турнирге біз тыңғылықты дайындалдық. Салмақ қудық, шыны керек қиын болды. Балаларым менің мақтанышым. Женсін, мейлі женілсін, кез келген әке өз перзентімен мақтанады. Спорт баланың тұлға ретінде қалыптасып, мақсатқа деген ұмтылысын оятады, тәртіпті орнатады. Бәсекеге толы турнирге әлемнің 137 елінен 14 мыңға жуық спортшы қатысты. Жарыс барысында отандық спортшылар түрлі елдің өкілдерімен белдесіп, шеберлік пен төзімділіктің жоғары деңгейін көрсетті. Әулет мүшелері чемпионатқа тыңғылықты дайындалған. Олардың сөзінше күн сайынғы жаттығулармен қатаң тәртіп жетістікке жетудің басты жолы болған. Бапкердің айтуынша, бауырлардың бір-біріне деген қолдауы ерекше рөл атқарған. Жарыс алдында моральный кәдімгідей дұстап жиналып, барға мотивация беріп, балаларды жібереміз. Осы жылы балар өте жақсы результат көрсетті. Балар немесе болевой тапсайды, немесе үлкен шотпен өтеді 13-0, 14-0 деген сияқты. Мен алып барған 16 баланың 13-і финалист болып келді. Бұл жеңіс тек бір әулеттің ғана емес, бүкіл Қазақстанның жеңісі. Бапкердің сөзінше бұл тек бастамасы. Болашақта жас өрендеріміз республика чемпионатында өнер көрсетіп, Азия мен әлем чемпионаттарында ел намысын қорғап, абыройын асқақтатады. Еркебұлан Серікұлы, Жақсылық Тілепберген, Алматы телеарнасы.